المشكل البريء علام الأخبار. Azan.ru İslam Ağırtı portalı sunады. Ұстаз Ерсін Әміре Абу Юсуфтың Құран тәпсірлері бойынша бейне дәрістерінің топтамасы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллах, Алла Субхану ва Тағаланың қалауымен Бақара сүресінің тәпсірін үйренуді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен өткен дәрісте Бақара сүресінің 228 аятын үйреніп, 229 аятқа келіп тоқтаған болатынбыз. 228 аятта Аллаху Субханаху ва Тағала أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم деген еді. Мағынасы, ал талақ етілген әйелдер өздерін қайта тұрмысқа шығу үшін 3 етеккір мерзімін күтеді. Яғни талақ берілгеннен кейін некенің күші жойылу үшін әйел айда күтеді. Айдасы 3 етеккір болуы керек. Күйеуі әйелін қосылмай тұрып таза кезінде талақ етуі керек. Ол талағын алғаннан кейін ары қарай 3 етеккір күтеді. Егер етеккірі келіп тұрған және күйеуімен төсекте қатынаста болған әйел болатын болса. Егер төсекте қатынаста болмаған болса, онда ешқандай айда жоқ. Егер жүкті болатын болса, жүкті кезінде талақ айтылған болса, онда оның айдасы баласын босанған кезде бітеді. Өйткені жүкті әйелде етеккір болмайды. Ал егер жүкті болмаса, етеккірі келмейтін, әлі жас болса, етеккір келмеген, мысалы жасы үлкен, бірақ әлі етеккір келмеген әйел болатын болса, ондай жағдай болады. Немесе етеккір жасынан өтіп кеткен болатын болса, онда Құранда Алла Субхану ва Тағала олар 3 ай айда күтеді дейді. 3 ай айда күтеді. Алла Субхану ва Тағала бұл жерде соны айтып жатыр. Талақ етілген әйелдер 3 етеккір мерзімін күтеді дейді. Және одан кейін Алла Субхану ва Тағала وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Оларға, егер Аллаға және ахирет күніне иман келтірген болса, жатырларындағы Алланың жаратқанын жасыруларына болмайды деді. Яғни, жүкті болып қалған болса, күйеуі қосылып қойғаннан кейін барып, ашуланып талағын айтып жіберетін болса, әйелі көтеріп қалған болатын болса, онда ішіндегісін жасырып, болды, мен 3 етеккір күттім, айдан бітті деп, ішіндегін жасыруына болмайды. Яғни жүкті болып қалған болса, оны жасыруға болмайды, немесе бітпеген етеккірім бітті деп, сол нәрселерді жасыруға болмайды. Және және күйеулері егер жарасуды, жақсылықты қалайтын болса, онда әйелдерін қайтарып алуға лайығырақ дейді. Яғни сол айданың кезінде қайтарып алатын болса, қайтадан жарасатын болса, онда некелері ары қарай жалғаса береді. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Және олардың қандай міндеттері болса, сондай құқықтары бар. Яғни құқықтары қандай болса, міндеттері сондай. Міндеттері қандай болса, құқықтары сондай. Яғни Алла Субхану ва Тағала оларға міндетті жүктеді және құқықтар берді. Ол міндеттерін орындау керек және құқықтарын күйеуі оған беруі керек. Алла Субхану ва Тағала ары қарай айтады: وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Һәм ерлер олардан, яғни әйелдерден бір дәреже артық, һәм Алла үстем әрі дана деді. Алла Субхану ва Тағала бұл жерде жалпы талақ етілген әйелдің күтетін айдасы 3 етеккір екендігін айтты. Енді
адамның талағы қалай беріледі, қанша рет талақ беруге болады, Аллаху субханаху ва тағала сол мәселені келесі мына 229 аятта бізге баяндап береді. Алла субханаху ва тағала айтады: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Ат-талақу марратан. Фаимсакун бима'руфин ау тасрихун биихсан. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخاف ألا يقيم حدود الله فإن خفتم ألا يقيم حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Талақ екі мәрте айтылады. Сосын әйелді жақсылықпен ұстап қалу немесе көркем түрде жіберу керек. Һәм сендерге оларға мәһір түрінде бергендеріңнен ештеңені қайтарып алуларыңа болмайды. Тек егер екеуі, яғни жұбайлар Алланың шектеулерін орындай алмаудан қауіптенетін болса ғана солай етуге болады. Ал егер сендер, яғни өкілдері, ол екеуінің жұбайлардың Алланың шектеулерін орындай алмаудан қауіптенсеңдер, онда әйелдің өзіне өтем төлеуінде екеуіне де еш күнә жоқ. Әйел өтемін беріп талақ ала алады. Бұлар Алланың шектеулері, олардан асып кетпеңдер. Ал кім Алланың шектеулерін асып кетсе, солар нағыз залымдар. Аллаху субханаху ва тағала бұл жерде бізге талақ мәселесін және хуля мәселесін баяндап жатыр. Талақ қанша рет берілуі керек және хуля жасауға болады ма? Осы мәселелерді Алла субханаху ва тағала бізге баяндап жатыр. Бірінші мәселе бұл жерде ат-талақу марратан. Ат-талақу марратан. Яғни қайтарымды талақ. Талақ айтқаннан кейін қайтадан әйелді өзіңе қайтарып алуыңа, қайтадан жарасып некеңнің жалғаса беруіне рұқсат болған талақ екі талақ болып табылады. Алла субханаху ва тағала бізге соны айтып жатыр. Ат-талақу марратан. Фаимсакун бима'руфин ау тасрихун биихсан. Яғни бір рет әйеліңе талақ айтсаң, талақсың деп, онда ол сенің бірінші талағың болып есептеледі. Сол бірінші талақтан кейін қайтадан әйеліңмен жарассаң, әлгі үш етеккірдің ішінде немесе жүкті болса босанбай тұрып әйеліңмен жарасатын болсаң, онда некең жалғасып кете береді. Қайтадан некен жаңалау қажет емес. Егер талақ айтылғаннан кейін сол үш етеккір мерзімінде немесе босанғанша әйеліңмен жараспасаң, онда арадағы некенің күші жойылады. Арадағы некенің күші жойылғаннан кейін екеуі де өкініп, қайтадан қосылғысы келіп жатса, онда қайтадан некелерін жаңартады. Яғни жаңадан неке қияды. Бірақ жігітте екі талақ қана қалады. Неге? Өйткені ол бірінші талағын айтып қойды. Яғни неке жаңаланумен қайтадан талақтың несі толмайды. Яғни бағанағы кетіп қалған талақтың орны толып, қайтадан үш талақ болып қалмайды. Яғни бағанағы бір ойындарда мысалы бағанағы бірінші жаны кетеді, одан кейін қайтадан ойынды сол жерден бастаған кезде екі жаны тұрады, одан кейін екінші жаны кетеді, үшінші жаны тұрады, үшінші жаны кетеді, үшінші жанынан кейін game over деп бағанағы болды, ойын бітті, сен жеңілдің дейді. Сол секілді жалпы адамға Алла субханаху ва тағала осындай екі талақты берді. Бірінші талақтан кейін қайтадан жарасуға болады. Егер некелері күшін жоятын болса, сол берілген мерзімде жараспаса, онда қайтадан некелерін жаңалауға болады. Құранда Алла субханаху ва тағала соны айтып жатыр. Қайтарымды талақ екі мәрте айтылады. Сосын әйелді жақсылықпен ұстап қалу немесе көркем түрде жіберу керек деді. Яғни осы екі талақта талақ айтып болғаннан кейін жақсылықпен жіберуің керек. Фаимсакун бима'руф, жақсылықпен ұстап қалу керек. Яғни қайтадан ары қарай жақсы өмір сүреміз, арамыз жарасады, мен оған ешқандай зиян жасамаймын. Егер қателік ер тарапынан кеткен болса, соны мойындап, болды, иншалла, әйеліме ешқандай зұлымдық жасамастан әділ болып өмір сүреміз деп
солай жақсылықты қалап тұратын болса, онда фаимсак дейді. Онда жақсылықпен ұстап қалу керек дейді. Егер ондай болмайтын болса, болды, екеуміз өмір сүре алмаймыз, бір-бірімізге сай емес екенімізді түсіндік, біз негізінде мүлдем екі бөлек адам екенбіз, табиғаттарымыз бір-біріне келмейді екен деп осындай бір шешімге келетін болса, Алла субханала тағала әу тасрихун би ихсан, немесе көркем түрде жіберу керек дейді. Бұл бірінші талақтан кейін және екінші талақтан кейін. Екінші талақтан кейін де қайтадан жарасуға болады, немесе жіберуге болады. Кейде адамдарда болады, бір талағын береді, бір талақтан кейін өкінгендей болады. Екеуі де өкінеді, әсіресе екеуі екі жаққа кетіп қалған болса, әйел өзінің үйінде жүреді, төркінінде жүреді, ері мына жақта, сөйтіп екеуі де өкінеді, арада бала болады. Сонымен қой қайтадан жарасайық деді. Қайтадан жарасып некелерін қиып алады, бірақ ертең проблема қайтадан басталады. Жігіттің өзінің проблемасы бар, қыздың проблемасы бар, мына араларында түсінбеушілік жоқ, әйел ешқандай бағанағы бір уступкаға кеткісі келмейді, яғни бір қоймай мына жерде сәл үндемей қалайын демейді, ер адам да мына жақтан жоқ деп, мен бағанағы соңына дейін барамын, құқығымды толық талап етемін деп, ол да бір жұмсақтық танытқысы келмейді. Қайтадан бұрынғы проблема, бұрынғы ырың-жырың басталады. Сөйтіп, қайтадан екінші талағын береді. Екінші рет талағын береді. Алла субханала тағала бізге айтып жатыр, осы екі талақта қайтадан жарасқың келетін болса, онда жақсылықпен ұстап қалу керек дейді. Оған зұлымдық жасау үшін қайтадан бағанағы күнін қиындатып, арадағы мәселені одан бетер шиеленістіру үшін емес, жақсылықты қалайтын болсаң, сол кезде ұстап қалу керек дейді. Әу тасрихун би ихсан, немесе көркем түрде жіберу керек дейді. Көркем түрде жіберу керек дегеніміз, ғұламаларымыз айтады, яғни оған ешқандай бір зұлымдық көрсетпестен, зұлымдық жасамастан, және сондай-ақ екеуі ажырасып кеткеннен кейін артынан бір жаман сөз айтып, ғайбаттамастан, сондай көркем түрде жіберу деді. Бір ғалымның әйелімен арасында проблема болған. Проблема болған кезде адамдар шет жағасын естіген, сөйтіп шет жағын естігеннен кейін әлгі кісіден сұраған, не болды, қандай мәселе, әйеліңізде қандай проблема бар деген кезде, әлгі ғалым, мен қалай әйелімнің мәселелерін, өзімнің ішкі мәселелерімді сендермен талқылаймын, қалай мен әйелімнің сырын сендерге ашамын деген. Сөйтіп, кейін сөздер жараспай, әйтеуір соңында екеуі ажырасып бітеді. Ажырасып тынғаннан кейін әлгі кісілер келіп, не үшін ажырастыңыз енді, алдын айтпаған едіңіз, әйелім сырын ашпаймын деп, бірақ не үшін ажырастыңыз, қандай себеп болды деген кезде, әлгі ғалымның айтқан сөзі, енді ол менің әйелім емес, болды, бағанағы айдасы бітті, ол бөтен әйел, мен не үшін енді бөтен әйелдің сырын ашып, оны әңгіме қылуым керек деп, осылай бір көркем жауап берген екен. Яғни, адам көркем жібергеннен кейін болды, екеуі жараспады. Алла субханала тағаланың тағдырында сол нәрсе бар екен. Үйленген кезде өзі таңдап үйленді, өз басымен таңдады, ешкім оны мәжбүрлеп таңдатқан жоқ. Өзі кезінде қажет болса артынан жүгіріп, ғашық болып, көзіне сол әйелден басқа ешкім көрінбеді. Енді Алланың тағдыры, адамдардың барлығының табиғаттары біріне-бірі сай келе бермейді. Үйлену, ажырасу болады. Адам өмір болғаннан кейін адамдардың арасында сондай түсінбеушіліктер болады. Адамдардың табиғаты әртүрлі болады. Үйде бағанағы ыдыс-аяқ сықырламай тұрмайды. Енді бұл жерде қатты сықырлап кетіп, ыдыс-аяқ сынып, мүлдем екеуі ажырасып жатыр. Енді ажырасып кеткеннен кейін ол оңбаған анандай, ол мынандай деп артынан сөз айтып, артынан бағанағы 1 километр сөз ертіп, бұлай істеу негізі шариғатымызда дұрыс емес. Егер бір кемшіліктері болатын болса, нақты кемшілік болатын болса, проблема ер адамның өзінде болмайтын болса, онда қандай жағдайда әлгі талағын берген әйелінің кемшілігін айтуға болады? Егер біреу бұл кісінің бұрынғы әйеліне, сол талағын алған әйеліне
үйленбекші болса, сонымен әлгі кісіге келіп, сізбен отау құрған екен, бірақ ажырасып кетіпсіздер, не үшін ажырасып кеттіңіздер, араларыңызда қандай проблема болды деген кезде насихат тұрғысынан ғана бұл жерде мәселе былай болды, мынандай кемшіліктерін байқадым, сол жағына мұқият боласың, ойланып көр деген секілді тек қана насихат тұрғысынан әлгі адамға ғана айтуға болады. Әлгі адамға ғана сол проблеманы бояусыз, бір нәрселерді қоспастан, әсірелеместен бар нәрсені қалай болды солай айтып беру керек. Алла субханаху тағала соны айтып жатыр. فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخاف ألا يقيم حدود الله فإن خفتم ألا يقيم حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. Һәм сендерге оларға мәһір түрінде бергендеріңнен ештеңені қайтарып алуларыңа болмайды деді. Яғни әйеліңе зиян келтіресің, әйеліңе зиян жасайсың, әйеліңнің өмірі жаһаннамға айналады, тозаққа айналады, сонымен қиналып ажырасайықшы деп жатса, не үшін ажырасуым керек, онда маған мынанша ақша бер деген секілді, бағанағы болмаса мәһірімді қайтар, сол кезде талағыңды беремін деп әйелге зұлымдық жасап, одан кейін талақ мәселесін бизнес көзіне айналдыруға болмайды. Мәһір бұл бизнес емес, бұл бизнес көзі емес. Сол үшін де Алла субханаху тағала айтып жатыр, сендерге оларға мәһір есебінде бергендеріңнен ештеңені қайтарып алуларыңа болмайды деді. Қайтарып алуларыңа болмайды. Тек егер екеуі Алланың шектеулерін орындай алмаудан қауіптенетін болса ғана солай етуге болады деді. Яғни жалпы шариғатқа сай өмір сүре алмай жатыр, араларында зұлымдық болып жатыр, және бұл жерде проблема әйел тұрғысынан болып жатыр. Әйел тұрғысынан болып, әйел өзі талақ сұрап жатса, Алла субханаху тағала ол кезде فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ әйелдің өзіне өтем төлеуінде екеуіне де еш күнә жоқ дейді. Яғни ер мен әйелге бұл мәселеде күнә жоқ дейді. Енді бұл жалпы хуля мәселесі. Бұл енді хуля мәселесі. Алдыңғысы талақ мәселесі еді, бұл хуля мәселесі. Яғни бірінші біз талақтың екеу негізгі қайтаруға болатын, сол талақтан кейін рұқсат етілген қайтарымды талақтың екеу екендігін білдік. Алдын жахилия дәуірінде талақтың шегі жоқ еді. Талақтың шегі жоқ. Күйеуі әйеліне зиян келтіру үшін талақ айтатын, кейін айдасы бітейін деп жатқан кезде қайтадан қайтарып алатын. Яғни жарастым деп қайтарып алады. Кейін қайтадан талақ береді. Айдасы бітуге жақын қалған кезде қайтадан қайтарып алады. Сөйтіп, егер әйеліне зиян келтіргісі келсе, әйелін осындай халде қалдырып қоятын. Ол толық әйел емес, және бағанағы талағын алған басы бос әйелде емес. Бұл жайында имам Ибн Жарир ат-Табари рахмахуллах риуаят келтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезінде ер адам كان الرجل يطلق ما شاء ثم إن راجع امرأته قبل أن تنقضي عدتها كانت امرأته. Алдын ер адамдар қалағанша талақ бере беретін дейді. Және айдасы бітпей тұрып қайтадан қайтарып алса, жарасса, әйелі болып қалатын. فغضب رجل من الأنصار على امرأته فقال لها لا أقربك ولا تحلين مني. Бір күні бір ансарлық өзінің әйеліне қатты ашуланған кезінде, бұдан кейін ешқашан саған жақындамаймын, сенімен жақындаспаймын, және менен халал болмайсың деді. Менен халал болмайсың деген, яғни басың бос, әйел болмайсың деді. Сонда ол қалай деген кезде айтады: "Уталлиқуки хатта иза дана ажалуки раджатук." Саған талақ беремін, кейін айда бітуге жақын қалған кезде қайтадан мұража жасаймын, яғни қайтадан жарасамын. "Сумма уталлиқуки фа иза дана ажалуки раджатук." Кейін қайтадан талақ беремін, айдаң жақындаған кезде, бітуге жақын қалған кезде қайтадан мұража жасаймын деді. Қайтадан тура солай жасаймын деді. فشكى ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأنزل الله تعالى ذكره الطلاق مرتان فإمساك بمعروف.
сөйтіп әлгі әйел пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға барып шағымданады. Күйеуім осылай істемекші дейді. Алла субханала тағала талақ 2 рет болады, яғни қайтарым талақ 2 мәрте, кейін жақсылықпен, яғни сол екеуінде жақсылықпен ұстап қаласың, немесе көркем түрде жібересің деді. Яғни талақ ойыншық емес, 2 рет айттың, үшіншісінде болды, қайтадан саған әйеліңді қайтарып алуға мүмкіндік берілмейді. Бұл талақ мәселесі. Енді келесі мәселе бұл хуля мәселесі. Хуля бұл әйелдің өз талағын сатып алуы. Әйелдің өз талағын сатып алуы. Яғни бағанағы мәһірді қайтарып, егер мәһірі болмашы болса, онда өзінің разылығымен бір нәрсе беріп, сөйтіп күйеуінен талақ алады. Негізінде ғұламаларымыз айтады, ер адамға әлгі ақшаны алу, егер проблема әйел тарапынан болса, сол кезде рұқсат деді. Бұны қазіргі тілмен айтатын болсақ, моральный ущерб деген нәрсе бар ғой. Яғни саған бір моральдық тұрғыдан зиян келді, сен үйлендің, бағанағы дүркіретіп той істедің, адамдардың арасында үйленгенің белгілі болды. Енді бір күні ажырасып жатсың. Адамдардың арасында бұл хабар қайтадан тарайды. Жалпы ажырасқан еркек деген де қоғамда бір жақсы ат емес. Кейде адамдар қызын беріп жатқан кезде ойланады, ажырасқан екен, береміз бе, бермейміз бе, немесе проблема осы күйеуінде болған бекен, осы жігіттің өзінде болған бекен деп ойланып жатады. Яғни адамға сондай бір моральдық тұрғыдан, рухани тұрғыдан бір зиян келеді. Енді әйелі мына жерде проблема шығарып жатыр, сөйтіп проблема шығарып, одан кейін ары қарай ажырасқысы келіп жатыр. Онда не істейді? Ондай кезде әйелі өзінің талағын сатып алуына болады. Құранда Аллаху субханаху ва тағала соны айтып жатыр. Фаин хифтум алла юқима худудаллахи фала джунаха алейхима фима фтадат би. Егер сол шариғатқа сай көркем өмір сүре алмаймыз деп қорқатын болса, онда әйелдің өтемін беріп талағын алуына болады деді. Өтемін беріп талағын алуына болады. Бұны шариғатымызда хулу деді. Мәһрін беріп, немесе басқа бір ақша беріп. Егер мәһрі болмашы нәрсе болатын болса, өзінің талағын сатып алуына болады. Бұл жерде енді әйелі тұрғысы келмей жатса, күйеуінің айтқанын қылмай, сенімен ажырасқым келеді, сенімен өмір сүргім келмейді деп жатса, енді күйеуі қашанға ұстап тұра алады. Бірақ күйеуі ажырасайын деп үйленген жоқ. Енді бұл жерде жалпы оған моральдық сол ақы төлену керек, зиян алған үшін. Одан кейін ол ертең тағы да қайтадан үйлену керек, үйленуге тағы да қаражат керек. Бұл қаражатын барлығын осы әйеліне құйып қойған, үйленемін деп қаражатын барлығын жұмсаған. Енді ол мәһірді алып, әсіресе мәһірі көп болатын болса, үйіне кетіп қалмайды. Бұл жерде ол өзінің талағын сатып алады. Сатып алуына рұқсат. Бұны шариғатымызда хулу дейді. Енді хулу бұл талақ па, талақ емес па деген мәселеде ұламаларымыздың арасында тартыс бар. Кейбіреулер ол талақ емес деген. Ол талақ емес деген. Өйткені Алла субханала тағала мына жерде 2 талақты айтты, одан кейін хулуатты айтты, одан кейін келесі аятта 230-шы аятта 3-ші талақты айтады. 3-ші талақ айтылғаннан кейінгі үкім. Кейбір ғұламалар айтады. Егер мына хулуатты да талақ деп есептейтін болсақ, онда бұл жерде 4 талақ шығып тұр дейді. 2 алдыңғы талақ, Алла тағала 2 талақ деп жатыр, одан кейін хулуатты айтып жатыр. Оны 3-ші талақ деп есептейтін болсақ, онда одан кейін талақ берсе деп жатыр. Бұл онда 4-ші талақ болады. Талақ негізі 3-ақ дейді. Ғұламаларымыз айтады, негізі басым көпшілік ғұламалар жоқ дейді. Бұл жерде жалпы 4 талақ айтылып жатқан жоқ дейді. Алла субханала тағала бағанағы талақ 2 рет қайтарым талақ 2 болатынын айтты. Және соның ішінде егер проблема әйел тарапынан болып, ажырасқысы келіп жатса, күйеуі қаламаса, ондай кезде моральдық төлеу үшін хуля жасауына, яғни берген ақшасын қайтарып алуына болады. Әйелі сол ақшаны қайтарып, өзінің талағын алуына болады деп Алла субханала тағала сондай жағдайды баяндап жатыр дейді. Бұл жерде 4 талақ деген мәселе емес дейді.
және бұл жалпы талақ болып есептеледі негізінде дейді. Негізінде талақ болып есептеледі. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаға солай айтқан еді. Бұны имам ибн Жарир тағы да басқа да ғұламалар риуаят етеді. Ибн Аббас радиаллаху анху айтады: "Инна ауала хул'ин кана фил ислам", сол хуля, ең бірінші хуля ислам тарихындағы бұл Абдулла ибн Убайдың қарындасына болған хуля деді. "Аннаха атат Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам фақалат: Я Расулаллах, ла яджмау раси ва расаху шайун абада." Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп, "О Алланың елшісі, күйеуіммен басым бірікпейді" деді. "Арамызда ортақ еш нәрсе жоқ. Мен оны көрген кезімде" дейді, "Инни рафa'tu janibal khaba fara'aytuhu aqbala fi 'idda fa idha huwa ashadduhum sawadan wa aqsaruhum qamatan wa aqbahuhum wajha." Күйеуім бірінші келген кезде бірнеше адаммен бірге келген еді дейді. "Қарасам, сол адамдардың ішіндегі ең қарасы, яғни түсі қап-қарасы, ең бойы қысқасы және ең жүзі сүйкімсіз сол болды" дейді. Яғни күйеуімді жақсы көрмеймін деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға күйеу айтады: "Я Расулаллах, инни а'тайтуха афдала мали." О Алланың елшісі, мен оған ең жақсы дүниемді беріп едім, ең қымбат дүниемді беріп едім" деді. Енді бұл екеуінің әңгімесі енді бір жерде болған болуы шарт емес. Кейін күйеуін шақырып алып айтқан болуы мүмкін. Енді күйеуінің көзінше бұл күйеуім сондай ұсқынсыз, сүйкімсіз, бойы қысқа, түрі мынандай деп оның көзінше әлбетте айтпайды. Бұл адамның көңіліне тиеді. Алла субханала тағаланың жаратылысы ешкім өзінің түрін, өзінің бойын сатып алған жоқ, таңдап алған жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам күйеуінен сұрады: "Әйелің шағымданып жатыр, сенімен тұрғысы келмейді, не дейсің?" деген кезде пайғамбарымызға күйеу айтты: "Я Расулаллах, инни а'тайтуха афдала мали." Мен дүниемнің ең жақсысын бердім ғой деді. "Хадиқа фальтарудда алейя хадиқати." Мен оған бақшамды берген, бауымды берген деді. Яғни құрма бауым болуы мүмкін. Сондай бауымды түгелдей беріп жібергенмін мәһірге деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ма тақулин?" Яғни маған сол бауымды қайтарсын деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әйелге не дейсің деген кезде қалат: "Наам ва инша азитту." Иә, қайтып беремін, қаласа үстіне тағы да қосып берейін дейді. Қала фафаррақа байнахума. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам екеуін ажыратты. Енді осы хадиске қатысты, осы хадис тағы бір риуаятпен келеді. Ол риуаятта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, әлгі күйеуіне айтады: "Иқбалил хадиқа ва таллиқха татлиқа." Немесе ва таллиқха талқа. Имам Бухари, Абу Дауд, Насаилерде келеді. Бақшаңды, бауыңды қайтадан қабылдап ал да, оған талақ бер деді. Яғни хуля бұл талақ болып есептеледі. Бұл жалпы мазхаб имамдарының негізгі көзқарасы болып табылады. Алла субханала тағала айтып жатыр: "Тилка худудуллахи фала та'тадуха." Бұлар Алланың шектеулері, олардан асып кетпеңдер дейді. Яғни екі талақты 10 талақ қылып жіберіп, хуля мәселесін ойыншық қылып алып, олай Алланың шектеулерінен шығып кетпеңдер дейді. Ал кім Алланың шектеулерінен асып кетсе, солар нағыз залымдар деп Алла субханала тағала Алланың үкімдерімен ойнауға болмайтындығын бізге ескертіп жатыр. Енді келесі аятта, 230 аятта Алла субханала тағала үшінші талақтан кейін жағдай қалай болады, соны бізге баяндап жатыр. Оны Алла насіп етсе, біз иншалла келесі дәрісімізде үйренеміз. Алла субханала тағала бәрімізге пайдалы білім насіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын насіп етсін. Субханакаллаху бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля ант, астағфирук ва атубу илейк.